Түрмедегі туысқа араша. 39 жастағы Байболат жыл басынан бері бірнеше рет Алматыдағы Қытай консулдығына барып, Шыңжаңда қамылған інісін босатуды талап етті. Қытай консулдығынан ешкім шықпады. Не үшін қамап отыр? Маған жауап берсін. 702 күн бойы түрмеде отыр. Еш жазықсыз. Кейін інісі жайлы хабар іздеп Астанадағы Қытай елшілігіне барады. Елшілік өкілдері Байболаттың інісі 6 жыл бұрынғы мақаласы үшін ұлт араздығын қоздырды деген айыппен 10 жылға қамалғанын хабарлайды. Байболат сот таққан айыпқа сенбейді. Содан бері хабарсыз кеткен бауырының амандығын дәлелдеуді талап етіп жүр. Бүгінге дейін менің інім 1000 күннен артық Қытай түрмесінде жазықсыз қамауда отыр. 2018 жылдың наурыз айында ұсталған. Мен 2019 жылдан бастап қана інімді іздеп келе жатырмын. Бүгінге дейін нақтылы хабар жоқ. Қазақстанның билігінен, елбасынан, президентімізден, сыртқы істер министрлігінен, Нұр Отан партиясынан көмек сұрап бірнеше рет хаттар жаздым, бірнеше рет видео үндеу жасадым және Қытай елшіліктеріне де хат жаздым, үндеулер жасадым. Бүгінге дейін нақтылы жауап жоқ, нақтылы көмек жоқ. Шыңжаңдағы миллионнан аса түрік тілдес тұрғынмен қатар этникалық қазақтардың да Қытай билігінен қысым көріп, қайта тәрбиелеу лагерлеріне қамалғаны 2017 жылдан бері айтылып келеді. Әуелі Қазақстан билігі Қытайдағы жағдайды елдің ішкі ісі деп мәселеге қатысты нақты позиция ұстанбай келген, ал биыл Шыңжаңдағы қысымнан қашып келдік деген 4 қазаққа босқын мәртебесін берді. Бұл Қазақстанның дербес саясат ұстана бастағанын көрсетеді дейді сарапшы. Халықтың талабы, оның төртінші биліктің күші осының арқасында Қазақстанда кейбір сыртқы саясатын қайта қарап жатыр. Оның белгісі міне осы 4 қандасымызға осы куәліктің берілуі. Қазақстанда Қытайдың көптеген мүддесі бар, Қытайда Қазақстан көптеген мүддесі бар. Осы жағдайда біздің билік басындағылар әзір айғайлап аттандауды емес, нақты жұмыс істеуді көшті. Қазақстан Қытайға қатысты тәуелсіз саясат жүргізуге көшті дейтінге келіспейтіндер де бар. 27 желтоқсанда Қазақстанда этникалық қазақтар мәселесін көтеріп келген Серікжан Біләштің Түркияға қоныс аударғаны белгілі болды. Британ газетіне сұхбат берген Біләш елден кетуге билік қысымы себеп деген. Қытай билігі Қазақстан саясатына қатты ықпал етіп отыр. Сол себепті Қазақстанның арнайы қызметі қайта-қайта ізіме түсті. Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері келіп, геноцид, этникалық тазарту сөздерін қолданбау қажеттігін, бұл Қазақстан мен Қытай арасындағы достыққа салғынын тигізеді деп ескертіп кетті. Менің әрекетім Қытайдағы көптеген адамдарды құтқарады деп сенемін, бірақ өз елімде қала алмаймын. Бұл трагедия. 2019 жылы Алматы соты Біләшті араздық қоздыру бабымен айыпты деп танып, 7 жылға қоғамдық бірлестікті басқаруға тыйым салған. Біләш мұндай жазамен келісуге Қазақстан президенттік кеңесшісінің қысымымен барғанын айтқан. Біріккен ұлттар ұйымының есебінше 2017 жылдан бастап Шыңжаңда тұратын 1 миллионға жуық ұйғыр, қазақ, қырғыз және басқа да мұсылман қайта саяси тәрбиелеу лагерлеріне қамалған. Пекин бұл орындарды терроризммен күрес орталығы деп атайды. 2019 жылы Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та сыртқы істер министрлігі де Шыңжаңдағы лагерлерде этникалық қазақтар қамауда отыр дегенді мойындамады. Бірақ Қытайда жазықсыз сотталған туыстарын іздеген қазақтардың биліктен көмек сұрауы әлі тоқтаған жоқ. Аян Құлмұрат, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.